dini ters ağım ökülderinin vağışçıların arbauna, aldauna erip ketetin köbinesi sol marginaldık jastar olup esepteledi. Marginal jastar ol kimdir? Jumış jasauğa niyetleri jok jastar, iştegimen kızıkpaytın jastar. Қазірген сондай заман болып кетті. Газет, журнал, кітап оқымайтын заман, бәрі сол осы жұмыс болмаса да, бірақ қолында бір-бір айфоннан алып алған, қымбат-қымбат зерттеп, зерделеп көрдік. Сонда 80%-дан 90%-ға шейін көбі жастардың көбі осы мына әлеуметтік желі арқылы деструктивті ағымдарға кетіп қалған. Маргиналдық жастар қайдан пайда болады? Әрине, енді келесі мәселені аударып қарасақ, ол біздің мына жанұямызда албатқан тәрбиеміз. Қазақтың салт-дәстүрін де білмейтін ата-аналар бар. Анау сол батыс мемлекеттерінен келіп атқан солардың ұстанымдарын айтады. Солардың жүріс-тұрыстарын айтады, солардың бір әңгімелерін айтады. Оған қарағанда біздің салт-дәстүрімізде, тілімізде, қазақтың тілі де, салт-дәстүрі де, мәдениеті де өте жоғары. Қазақта жақсы мақал бар. Ел болғын келсең, бесігіңді түзе дегендей, мынау сол бесіктен бастап тәрбиені беру керек. Ата-аналардың институтын көтеруіміз керек. Бұл жерде ақсақалдардың институтын көтеруіміз керек. Жастарды салт-дәстүр бағытында тәрбиелеу өте маңызды болып тұр қазір. Тәрбиелемей қоғамға шығару өте қауіпті болып тұр.